Биатлоннан облыстың біріншілігі 8 және 9 наурызда Риддерде өтті. Жарысқа Риддер, Өскемен, Семей қалаларынан 115 биатлоншылар қатысты. Жарыстың бірінші күні стартқа кіші топтың биатлоншылары шықты. 2007-2011 жылғы және кішілер. Қыздар 2 километр қашықтыққа, ұлдар 3 километр қашықтыққа спринт жүгірді, бір ату кезеңімен. Біріншіліктің екінші күні жеке жүгіру тәртібінде биатлоншылар 3 және 4 километр қашықтықты өтеді, 2 ату кезеңімен. Все детки выступают в подгруппах младших. Барлық балалар кіші және бозбала топтарында қатысты, және атуда газобаллондық мылтықты қолдануда. Ол өте қауіпсіз, әрі сақтық шараларын аса талап етпейді. Оның көмегімен жарыс қаланың тура орталығында өтті, Матрёнин Соколокта. Өз жас топтарында спринтта жеңімпаздар риддерлік биатлоншылар Леонид Жулин, Милена Машковская, Денис Старский, Ангелина Селезнева, Никита Дудченко, Варвара Небогатова болды. Жеке жүгіруде үздік болған риддердің биатлоншылары Ангелина Афанасьева, Никита Дудченко, Ангелина Селезнева, Денис Старский, Милена Машковская және Өскеменнен Максим Михин. У нас основная масса призеров и победителей это жүлдегерлер мен жеңімпаздардың негізгі бөлігі риддерлік спортшылар. Семей және Өскемен қалаларынан жүлдегерлер мен жеңімпаздардың тізіміне түскендер де бар. Бүгін бізде Михин Максим жеке жүгіруді ұтып алды. Кеше спринтта 3-ші келген. Келешегі зор спортшы. Облыс командасына қосылуға үміткер. Осы жарыстың ең жас қатысушысы Дудченко Богдан, 2015 жылы туған. Жасына қарамастан ол 10 жастағы балаларға бәсекелес болып келеді. Биатлоннан облыс біріншілігінің жеңімпаздары мен жүлдегерлері Олимпиец спорт клубының атынан грамоталар мен бағалы жүлделермен ескерілді. В соревнованиях у нас приняли участие. Бүкіл облыстан жарысқа 115 адам қатысты. Менің ойымша, бұл осы спорт түрінің жаппай көпшілік екенін дәлелдейді. Алда тек облыстық емес, республикалық біріншіліктерді өткізбекпіз. Олар Қазақстан Республикасы биатлонистері одағының аясында жоспарланған. Облыс басшылығы, облыстың спорт бөлімі басшылығы, облыс әкімі біздің қысқы спорт түрлеріне қосып жатқан үлесімізді бағалайды деп, және бұл жер күтілген, қоршалған болады деп сенеміз. Өйткені біз шаңғы роллерлік тас жолды күтіп жүрміз. Ол тас жолда балалар қысы жазы жаттыға алар еді. Және бұл қысқы спорт түрлерін дамытудағы үлкен қадам болар еді.